Ескі формацияның бұрынғы басшысын сот ақтады. Берік Шәріп бір жыл бойы қамауда отырған. Енді айыптаушы тарап одан әрі шағымдан баса, соттың шешімі 15 күннен кейін заңды күшіне енеді. СК формацияның бұрынғы басшысы Берік Шәріп былтыр 14 тамызда қамауға алынған, ал сотқа дейінгі тергеу амалдары сәуір айына дейін жалғасты. Міне осы аралықта жер-жердегі медицина қызметкерлерінен бастап, сыртқы істер министрлігі, денсаулық сақтау, көлік-логистика саласының лауазымды тұлғаларына дейін ұзын саны 500-ге жуық куәгер сөзге тартылды. Есіл аудандық сотына тапсырылған сәттен бастап 3 айға созылған сот ісіне бүгін міне нүкте қойылды. Шәріп Берік Шәріпұлы, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 361-ші бабы, 4-ші бөлімі, 3-ші тармағына сәйкес, қылмыстық заң бұзушылықтың болмауына байланысты ақталады. Осылайша Берік Шәріпке тағылған ауыр айыптың бірі шешілді. Онысы, өзі жетекшілік еткен компания былтыр көктемде қорғаныш киімдерін уақытылы жеткізбей, медицина қызметкерлері жаппай коронавирус жұқтырды деген айып еді. Судьяның пікірінше, ковидті жұқтыруға қатысты жүргізілген зерттеу нәтижесі түсініксіз әрі толық емес болды. Шәріп лауазымдық өкілеттігін асыра пайдаланып, Қытайдан қорғаныш костюмін жеткізетін мердігерді таңдауға ықпал етті деген пайымның да еш негізі жоқ. Сам Берік Шәріп доволен полностью. Берік Шәріптің өзі сот үкімімен толық келісіп, соттың әділ шешіміне ризашылығын білдірді. Егер сот тергеуіне тоқталар болсақ, жалпы процесс әділ өтті деп есептеймін. Бұл ретте судья Дүйсенбиевтің толыққанды, жан-жақты әрі әділ жүргізгенін атап өту қажет. Мәлім болғандай, негізсіз айып тағып, бір жыл бойы абақтыда ұстаған үшін Берік Шәріп айыптаушы тарап үстінен сотқа шағымдана алады. Қарсы тарапқа шағымданып, апелляцияға беру жөнінде айтар болса, қорғалушымыз Берік Шәріптің шешіміне адвокаттар ретінде қарсы шыға алмаймыз. Ол шағымданып, сотқа арыз беруден бас тартып отыр. Дегенмен, Қылмыстық кодексің 287-ші бабы бойынша қаруды заңсыз сақтаған үшін Шәріп айыпты деп танылды. Сол үшін 2 миллион теңге көлемінде айыппұл төлеу тиіс. СК формацияның бұрынғы басшысы Берік Шәріпке қатысты сот үкімі 15 күннен кейін заңды күшіне енеді. Бақтоптаева, Арман Ақшабаев, Хабар 24.